Барлықтарыңа сәлем достар, сен бірге мен Айрыс достар. Бүгін мен сендерге танкам видео түсіріп, мен геймпадпен түсірдім. Сіздер лайк басқан атып колокольчик басына. Енді неге геймпадтың дауысы шықпайды десеңдер, мен запись экранмен түсірдім. Яғни камераның дауысын мен вообще азайтқан болатын. Енді сіздер лайк басыңдар, потому что мен қасымда адам болғасын, мен типа андай геймпадтың дауысын шығарып қоя алмадым. Түсінесіздер деп ойдам. Так, енді мен бірден айтып қояйын, мен озвучка жасап отырмын, потому что жаңа айттым, яғни қасымда адам болғандықтан мен запись экранымен түсірдім. Мен сіздер лайк басыңдар. И видеоның осы картаның соңғы жағында мен античитпен шығарып жіберген болатын. Білмеймін, без причины сөйтіп шығарып жіберді. Яғни оған дәлел бар, яғни ұштым дей ма, сондай причинамен шығарып жіберді мені. Енді сіздер үшін осы видеоны мен яғни тырысып түсірдім, потому что яғни камерамен яғни видеоның уақытын дәл бірдей қою ол өте қиын. Оны мен демфи ғана біледі деп ойлаймын. Енді келесі сіздер қандай видео түсірсеңіздер комментарий жазып кетіңдер. Достар, енді мен алдағы уақытта не істейтінімді типа сіздерге айта кетейін. Яғни алдағы пландар мен деген скоро жаңа канал ашайын деп отырмын. Яғни шілденің ішінде жаңа канал ашамын. Если мен сол канал дамытуға тырысамын, потому что мына каналда вообще актив жоқ десеңдер. Енді оны енді өзім құртып алғам, өйткені пуп монтаж түсіріп кеттім соңғы кезде, и қайда жоқ контенттер түсіріп кеттім. Сіздер кешірім сұраймын. Енді жаңа канал ашқаннан кейін мен сол каналда до конца дамытатын боламын. Сіздер қолдап жүрсеңіздер бәрі болады. Енді қазір мен жасыл команда, зеленый командаға баратын боламын. Енді озвучка сотқасын вообще сөйлей алмаймын. Видеода да мен көп сөйлеймін, тек ойынға мән беремін да. Негізі мен көп сөйлемейтін адам. Өз қараватсыңдар көріңіз. Енді қалай ойнайтынды көрсету үшін деп ойдам. Енді геймпадпен, және геймпад жоқ дейтін адамдарға осы пруф ретінде, және элементар кімдікі десеңдер, яғни маған ойнауға оны фрими берген болатын. Типа да сұрадым, типа ойнауға беріш деп. Енді ол маған ойнау өтіп, оның каналы ашқан деп отыр. Каналына тіркеліп кетіңдер. Енді басқа айтатын не қалды. Жаңа канал ашам дедім ғой. Мына канал не болады? Мына канал және оның алдындағы 241 деген подписчик бар канал. Екеуі естелік ретінде қалып, мен типа оны сақтап қоямын да, сатпаймын оны ешкімге. Миллион қаламыз деп сатпаймын. Өйткені естеліктер көп мына каналда. Мына емес, оның алдында каналда естеліктер көп, потому что мен 9 ай бұрынға ма видеоларым бар енді. Тәген жалғастыра берейін. Осы 200 подписчик бар каналда, 200 подписчик бар каналда 9 ай бұрынғы видеолар және естеліктер көп. Енді ол каналда мен 2 страйк алып қоямын, ал мына каналда 3 страйк. Канал жазылған жоқ. Білмеймін, өйткені 3 страйкты да дейін қалып берген, білмеймін. Өйткені бірақ видеолар әйтеуір салынып отыр. Біреуі ата-ана бала шағадан страйк алып, екеуі қарапайым қайрат бар ғой, сол видеолардың кесімінен страйк алып қалған. Мен оны бәрі демкадан көру керек. Енді сіздер қандай видео түсіріңіз комментарий жазып кетіңдер. Енді бұл видеода мини конкурс жоқ. Енді оның алдында конкурс тапқан, таймкод тапқан патсан, мен койнын бердім, бірақ видео түсірдім, бірақ оны мен кетіп алдым екен. Барлық файлды кетіп атқан кезде скриншоттарды мен запись экранмен түсірдім. Мен оны байқамай кетіп алдым. Мен сіздер ренжімейсіздер деген ойдам. Енді тағы не бар айтатын? Негізі жалпы айтатын зат қалмады менде. Құрғысынан сөйлеп отырған жайын сіздер ары қарай видеоны көріп беріңдер. Енді до конца видеоны көрсеңдер, ал достар, давайте. Мен тайм код жоқ, ренжімеңдер.
койын бітіп қалды мен негізі. Ал достар, сендермен болған мен Айрос. Ал давайте достар, давайте. Young Chop on the beat. On light, Jimmy baby, on light, sauce baby, Know you rock baby, fake niggas, fake life. A fuck nigga, that's that shit I don't like. A snitch nigga, that's that shit I don't like. A bitch nigga, that's that shit I don't like.